мынау қазақ хандығының құрылуы, өрлеуі, құлдырауы осы тақырыпта мынау совет дәуірден бастап еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін де біршама іргелі зерттеу жұмыстары көрініс тапты. Зерттеу еңбектер жарық көрді, монографиялар жарық көрді. Ең алғаш қазақ хандығы туралы Пичулина деген ғалым осы қазақ хандығына байланысты үлкен зерттеу еңбек жазды. Бұдан кейін қазақ хандығының құрылуы өрлеуіне байланысты жалпы мынау Берекет Кәрібаев деген тарихшы ғалым үлкен іргелі зерттеу еңбектерін зерттеу докторлық диссертация қорғап үлкен еңбек жарық шығарды. Меруерт Әбусейітова мынау қазақ хандығының Орта Азия елдерімен байланысын жақсы зерттеген ғалымдардың қатарында. Амантай Исім Ноғай ордасымен қазақ хандығының арасында қарым қатынас тарихын зерттеді 88 жылы. Кейін ол жеке еңбек көп жарыққа шықты. Айтайық, мынау Вяткин Батыр Сырым атты еңбегінде де осы қазақ хандық жүйесіне байланысты мәселелер айтылады. Жалпы шындығын уақытта бізде мұны совет дәуірінен бастап қазіргі таңда қазақ хандығына байланысты біршама зерттеу еңбектер жарық көрді. Әсіресе бұған мынау мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы өз септігін тигізді. Мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы аясында Шығыстану институты, айтайық, мынау Ираннан, Қытайдан, Өзбекстаннан, Ресейден, алыс жақын елдерден, шет елдерден біршама көптеген құжаттар алынып келді. Оның жартысы ғылым айналымға түсті мысалы. Яғни бұл қазақ хандығына байланысты үлкен сүбелі іс деп айтуға болады. Қазақ хандығы мынау қазақ хандығының қоғамдық құрылышында Нәбижан Мұхамедханұлы деген тарихшы ағамыз өте жақсы еңбектер жазып жатыр. Әбілсейіт Мұхтар ағамыз да тарихшы ғалым, мынау жалпы Әбілқайыр хан, одан кейін оның ұрпақтарының билікке келуі, қазақ хандығының кіші жүзде хандық биліктің жойылуына байланысты жаңа көзқарастар, жаңа деректерді ғылым айналымға ендіріп жатыр. Жәнібек Исмұрзин деген ғалым, мысалы Батыр Сұлтан оның ұрпақтарының тарихын жақсы зерттеп, жаңа көзқарастарын зерттей білді. Тағы да көптеген, мысалы Айткүл Махаева деген қазақ-қырғыз қарым-қатынастары туралы өзінің зерттеу еңбектерін зерттеді. Шынайы уақытта бізде біршама іргелі зерттеу еңбектер жарық көрді. Бірақ дегенмен осылардың басын қосып бір арнайы бұл бұның қолданбалық маңызын күшейту керек деймін де, қазақ хандығына байланысты арнайы бір оқулық. Мектепке, жоғары оқу орындар, колледждерге арналған бір оқулықтар шығаруды қолға алсақ, қолданбалық маңызын күшейтіп, қазақ хандығына байланысты арнайы бір қазақ хандығы деген бір іргелі зерттеу еңбек ғалымдардың, автор ұжымдарымен ғалымдардың, сол қазақ хандығын білетін нелердің ғалымдардың басын қосып, қазақ хандығы деген арнайы еңбек шықса, ол да сүбелі үлес болады. Қазіргі таңда мына Қангелді Махметұлы Әбжанов тарих институтын басқарады, Шоқан Уәлиханов атында. Оларға 20 томдық кітап даярлау үстінде, ол кітап жарыққа шықса, ол да біздің тарихымызға қатысты үлкен жақсы еңбектердің бірі деп, бірі болады деп айта аламыз. Көптеген қазақ ғалымдары осыған атсалысып жатыр. Дегенмен енді біз айтамыз, қазақ хандығының құлдырауын бізде қазақ хандығының мемлекет. Бізде қазақ мемлекеті болды. Оның алдында да болды. Түрік қағанаты, ғұндар, сақтар, түргештер. Бірақ қазақ хандығы деген мемлекет бұл шынайы уақытта феодалдық патриархалдық мемлекет болды. Ол мемлекеттің шекарасы болды. Ол мемлекетте қандар ақша соқтырды, теңге соқтырды. Ол мемлекеттің үлкен белгісі сыртқы елдермен дипломатиялық байланыста болды. Ел шаттандырды. Міне, өздерінің заңдары болды. Мысалы, Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Әз тәукенің жеті жарғыз деген. Біздің қазақ хандығы өзін өзі ыдыраған жоқ. Бұны күшпен ыдыратты. Бұны ыдыратуға сыртқы факторлар өте рөл ойнады. Әсіресе біреу Қытай, екіншісі Ресей. Мына екі көшпелі халықты бір-бірін айдап салып отыру арқылы. Жоңғар мен қазақты бір-бірін айдап салып арқылы бұлардың мемлекетін күшпен ыдыратуға тырысты. Арнайы актілер, үлкен жарғылар қабылдады. Айтайық, 1822 жылы Сібір қазақтары туралы устав қабылданды. Орта жүзде хандық билікті жойып жіберді. 24 жыл кіші жүздегі хандық билікті жоюға үлкен жарғылар қабылдады. Бұған қарсы Саржан, Кенесары бастаған қозғалыстар болды. Мемлекетті қалпына келтіреміз деп. Кенесарыдан кейін Сыздық бастаған қозғалыстар болды. Ал енді ұлы жүз мына Қазақстанның оңтүстігі мынау Қоқан Хиуа мемлекеттерімен бірікті одақтасты. Бізде мынау қазақ хандығына, одан кейін жалпы қазақ тарихына байланысты әлде де болса бір жаңа түсінік керек сияқты. Айтайық, мынау қазақ хандығы мысалы Орта Азияда мысалы айтайық, мынау 18-ші ғасырдың аяғы мен 19-ші ғасырдың басында қазақ, өзбек, қырғыз халықтары бірігіп конфедерациялық құрылмашты, ол Қоқан деген хандық. Бұның басында қазақтың көптеген датқалары болды.
мынау Айткүл Махаеваның өзінің зерттеу еңбегінде қазақ қырғыз қарым қатынастар деген. Сонда қоқандықтар қазақ даласын дат қарғыл басқарды дейді. Ал Шерняев деген генерал губернатор датқа деген бұл қазіргі әскери губернатормен пара-пар еді дейді. Сол датқалар қандарды сайлап отырған. Мұсылманқұлдың кезінде біздің көшбелер бүкіл қоқандағы билікті қолына алған тұғын. Бұны да күшпен тартты. Яғни қазақ хандығы бұл күшпен ыдыратты қазақ хандығын. Қазақ хандығын күшпен жойды. Бұл саяси акт, қылмыс бұл шындығын уақытта. Бұл үшін шындығын уақытта бұны біз ашық айтуымыз керек, қылмыс екендігін. Және одан кейін мынау жалпы біз қазақ хандығына байланысты, қазақтың хандық жүйесіне байланысты біз үлкен көтеріліс қазақ хандық жүйесін сақтауға байланысты Кенесары Қасымұлы бастаған көтеріліс болды дейміз. Әрине дұрыс. Бірақ Кенесарының да ірі көтеріліс ол баласы Сыздық Кенесарының қозғалысы еді. Бұның территориялық жағынан, халқының топтасу жағынан бұл Кенесардан асып түседі. Сыздықтың көтерілісі бүкіл Орта Азия халықтарын қамтыды. Кенесарының көтерілісі бір қазақ халқын ғана қамтыды. Міне осы жағынан да бізде әлде де болса бір зерттеу жұмыстары қазіргі таңда жақсы жолға қойылып жатыр, зерттеліп жатыр. Мынау Кенесары қайтыс болғаннан кейін оның балдары, тек оның әулеті мынау Қоқан хандығына келіп паналады, пана тапты. Сосын енді бұл Қоқан хандығы әрине ол тікелей қазақ хандығы емес, енді бұл мынау көшпелі түркілердің одағы ғой, біріккен мемлекеті. Бұның ішінде қазақтар да кіреді, бұның ішінде өзбек сарттары да кіреді, бұның ішінде қырғыздар да кіреді. Яғни бұл жерде айтайық, бұл тек қана бір ғана мемлекеттің мемлекеті болған жоқ, тек қана өзбек мемлекеті болған жоқ, бұл өзбек қырғыз қазақтардың ортақ мемлекеті болды. Бұның басын айтайын, 70%, 60% мемлекеттік билікте отырған Қоқан хандығының барлық қазақтар болды. Тіпті Сыздық Сұлтанның өзі Қоқандағы хандық жүйені кейін 3 айдай сол басқарды өз шынайы уақытта. Әскери қолбасшы болды Қоқан хандығының. Яғни бұл кісі, яғни бұл Орта Азия мемлекетін қалыптастырушы, Орта Азиядағы мемлекеттік жүйені сақтап қалу үшін осы Сыздық аянбай күресті. Тек қана қазақ мемлекетіміз, бұл Орта Азиядағы тәуелсіздік сақтап қалу жолындағы азаттық күресті ұйымдастырушылардың өте басында болды. Шерняев мынау Ресей империясы қазақ Кенесарымен, Сыздықпен, Әзбергенмен, Жоламанмен соғыста бұл жай ғана офицерлерді пайдаланған жоқ. Бұларға үлкен дайындықпен келді. Генералдар да пайдаланды. Перовский мысалы, Орынбордың генералы. Енді Қоқан хандығында, Хиуа хандығында, Бұхарада Сыздықты жоғары бағалайды. Тіпті ол билік тізгін, әскери биліктің тізгінін Сыздыққа беру несі, беру себебі сол елдердің Сыздықтың жалпы Орта Азиядағы беделін көрсетіп отыр да. Қазақ қоғамы да бұны жақсы түсінді, жақсы бағалады. Мына Кенесары қозғалысы әрине жақсы азаттық қозғалыс, бірақ Кенесары қозғалысында бір стратегиялық қателіктер болып тұр. Мысалы айтайық, жаппастарға тиюі, қырғыздарға тиюі, Ұлы Жүздің әскерін тастап кетуі, Кенесарының екі майданда соғысуы. Ресеймен соғысып жүреді де Қоқанмен соғысады да келіп. Стратегиялық қателік бұл екі майданда соғысу деген. Сондықтан да осы жерде бұл қателіктерді Сыздық кейін түзеді. Сыздық бүкіл Орта Азия халқы болып Ресей империясына қарсы шығуды қалады. Тек қана қазақ халқы болып емес, бүкіл Орта Азияда халықтар болып соны күресуді қалады. Ол 70 жылға дейін, 70 жылдың ортасына дейін бұл қозғалыс ұзаққа созылды. Сондықтан да Ресей Сыздықтың өзін кейін Ресейдің өзі патшамен жоғары бағалады бұның несін, қызметін.